Егер сіз бұл видеоны көріп тұрған болсаңыз, демек сізге ағылшын тілін үйрену керек. Ағылшын тілін талай бастадыңыз, тастап кеттіңіз, немесе дұрыс үйрену жолын таппай жүрсіз. Егер деңгейіңіз beginner немесе A1 болатын болса, дәл осы видео сізге арналған. Соңына дейін қарап шығасыз, не істеу керек екенін білесіз. Ағылшын тілін енді үйреніп бастаған адамның барлығының жасайтын қателігі грамматиканы оқи беру. Грамматикаңыз дамуы мүмкін, бірақ ол сіздің ағылшын тілінде сөйлеуіңізге ешқандай пайдасын тигізбеуі мүмкін. Енді ағылшын тілін қалай үйренеміз? Грамматикалық кітаптарды сырт тастадық, Мен сізге айтайын, ағылшын тілін шынайы үйрену үшін мультфильмдер, фильмдерді ағылшын тілінде түпнұсқада көру керек. Басында субтитрмен көруге болады, бірақ осы бірінен ұмытпау керек. ChatGPT-ге болсын, немесе Google-ға болсын, ағылшын тілін үйренуге арналған мультфильм деп жазатын болсаңыз, сізге Peppa Pig шығады. Не үшін бұл мультфильм деген сұрақ пайда болуы мүмкін. Өйткені бұл мультфильмде деңгейі өте төмен, және де бір қызығы әр видео, яғни әр бөлім бір тематикаға арналған. Мысалы, school дейтін болса, мектепке байланысты түрлі тақырыптар шығады немесе. Office дейтін болса, офисқа байланысты. Сол үшін де біз Space English'те дәл осы Peppa Pig'ті алдық та 35 мультфильмнің әр моментін түсіндіріп шықтық. Сондықтан да шын үйренем деген адам үшін осы бір мультфильм өте пайдалы болады. Мен мультфильм қараймаймын, бала шағаның ісі деп ойлайтын болсаңыз, сізге бір керемет сериал айтайын. Ол сериалдың аты Экстра. Көрдіңіздер ғой? Ол жерде аргентиналық жігіт, Ромеро отбасынан келген аргентиналық жігіт Лондонға келеді. Ағылшыны 0, дәл сіздікіндей. Бір қызығы соның қалай ағылшын тілін үйренгені туралы, және оның түрлі қиындықтары әзіл түрінде жеткізеді. Бір ішім пысып кетпейді. Мен де бір өзім сияқты адамның Лондонға барған кезде қандай күйде болатынын көргім келеді десеңіз, дәл осы сериалды ұсынамын. Сериалдың аты Экстра. Төменге сілтемесін беріп қоямыз, айтпақшы. Төмендегі сілтемеден кіріп, сол экстраны көруге болады. Қазақстанда 2 жыл ағылшын тілін үйреніп жүріп, шетелге шыққан кезіңізде дым түсінбеуіңіз мүмкін. Немесе шетелдік Қазақстанға келгенде дым түсінбеуіңіз мүмкін. Немесе ойыңызды жеткізе алмауыңыз мүмкін. Немесе біз үйренген ағылшын басқа, бұлар сөйлеген басқа деген бір вопростар туындайды. Дәл осындай сұрақтар туындағанда шешудің жолын айтайын ба? Яғни ағылшын тілін 0-ден бастап миыңызды өшіріп тастайсыз да фильм, мультфильм көре бересіз. Дәл осы момент өте қатты көмектеседі. Не үшін бұл фильм, мультфильмді айта береді десеңіз, ол жерде шынайы өмірдегі ағылшынды үйретуді түсініңіз. Мысалы, салыстырмалы түрде айтайын. Біреу Абай жолын оқып жатыр, бірақ қазақ тілін енді үйреніп жатыр. Ал біреу күнделікті фильм, сериалдар көріп жатыр. Қайсының тілі ерте дамитын еді? Фильм көргеннің бе, жоқ әлде кітап оқығанның ба? Осы бір моментті көп адам жоғалтып алатын сияқты. Сондықтан айтсаймыз, бірінші қағида фильм, мультфильмді үздіксіз көреміз. Ағылшын тілін бастап тастап кете бересіз, немесе үйрену мүмкін емес, немесе бана орта жоқ деген адамдарға айтатыным, ең керемет лайфхак, өзіңіз сияқты ағылшын тілін үйрену үшін жанып жүрген адам тауып аласыз, сонымен план құрасыз. Кеттік, күніне мынанша грамматикалық сабақ қараймыз, мынанша мультфильм қараймыз деген сияқты өзіңізбен мүдделес адамдар тауып алыңыз да сол кісілермен жұмыс жасаңыз. Мүмкін сізге ол өте пайдасын береді. Адам негізі былай даму кезінде орта өте маңызды. Сондықтан да өзіңіз сияқты ағылшын тілін үйренгісі келген адамды тауып аласыз да, сонымен не істейсіз? Практика жасайсыз. Ол бір. Екіншісі, менің өзім ағылшын тілін енді бастаған кезімде LiveMocha деген сайт болатын. Осыдан неше жыл бұрын, 14 жыл бұрын әңгіме. LiveMocha деген сайтқа кіріп алатынмын, мен достар тауып алатынмын. Солармен жазысып отыратынмын. Ал егер мен жазыса алмаймын ғой, ағылшыншам 0 ғой дейтін болсаңыз, ChatGPT-ді басып аласыз, айтқыңыз келген дүниені қазақша жазасыз, ағылшынша нұсқасын тауып аласыз, соны жазып отыра бересіз. Бір қызық дүние, дәл осылай кәдімгі переводчик арқылы ағылшын тілін үйреніп кеткен адамдарды білемін. Бірақ олар не үшін переводчик пайдаланды? Өзге бір шетелдікпен сөйлесу үшін жазса берді. Сондықтан да шетелдік достар табудан қорықпаңыз. Ойбай, олар сізді келіп ұрлап кетпейді. Яғни сіз достар табу мүмкіндігі артады. Сол үшін мен кезінде есімде ағылшын тілін үйрену үшін көптеген америкалықтармен, көптеген европалықтармен сөйлесу арқылы дамыттым. Тағы бір лайфхак, яғни сөйлесуге арналған чат рулет болсын, сол сияқты түрлі сайттарды тауып аламыз, сөйтіп соны пайдаланамыз. Мұндай сөздіктерді алып, A-ден бастап, Z-ға дейін немесе Z-ге дейін оқып жаттап алу дегенді қойыңыз. Көптеген адамдардың жасайтын қателігі осы. Адам дикшнериді алады да, жай ғана жаттайды. Ол дұрыс емес. Сізге айтайын, ағылшын тілінде сөз жаттау үшін тематикаға қарай бөлу керек. Яғни, мысалы, үйге байланысты сөздер, офиске байланысты сөздер, немесе ресторанға байланысты сөздер. Тек қана адамның миы тематикаға байланысты сөз жаттаған кезде ғана қабылдайды. Және де сіз бір жаттағанда бірнеше сөзді байланыстырып жаттайсыз. Тағы бір жаттаудағы проблема бар. Адамдардың көп басым бөлігі жасайтын проблема ол сөздің өзін ғана жаттау. Сіз контексттегі сөздерді жаттамайыңызша ағылшын тілін үйрену мүмкін емес. Мысалы, afraid сөзін айтамыз, қорқу деп аударамыз, Бірақ мен сенен қорқамын деп айтшы десе, отырады I'm afraid you бола ма деген сияқты. I'm afraid of you болады. Мысалы ойланып қарасаң, мысалы angry, ашулы. Бірақ ашулы деген сөзді өмірде қалай қолданамын десең, I'm angry. Мен саған ашуланып тұрмын дегенде қалай қолданамын десе,
пайдалана алмайды. I'm angry with you. Яғни мен саған ашулымын деген осылай болады. Осы бір моменттерді жіберіп болады. Сондықтан да екінші ереже не істейміз? Ағылшын тілін контекст арқылы жаттау, сөйлем ішінде жаттау. Және өйткені бір сөз үйрендің ба, оны қолдана алатындай жаттау. Бір адамдарды білемін, 2000 сөз біледі, бірақ ағылшын тілінде сөйлей алмайды. Өйткені сөздің барлығын қалай жаттаған? Жалаң күйде, жалғыз күйде, міне сөздің өзі күйінде ғана жаттаған. Олай жарамайды. Сіз өзіңіздің ана тіліңізді үйренген кезіңіз есіңде ме? Ойланып қарасаң ешкім есінде жоқ. Жан жақтағы адамдардың айтқан дүниесін тыңдай бересіз, бір күні сөйлейсіз. Сондықтан да ағылшын тілін үйрену кезінде көп тыңдау өте маңызды. Мысалы, бір қызық дүние, мен бірінші сыныпқа барған кезде менің өзімнің сөйлеп жүрген тілімдегі тілдің грамматикасын үйрендім. Ал біздегі курстардың басым бөлігі қазір бірінші грамматикадан бастағысы келеді. Жоқ, олай емес. Бірінші тыңдауымды дамыту арқылы сіз сөйлейсіз. Ал егер тыңдауымды қалай дамытамын білмеймін дейтін болсаңыз, Listen in English деген міне сайтты беріп отырмын, иә. Дәл осы сайтқа кіресіз, деңгей дегенде beginner немесе elementary дегенде басасыз, сөйтесіз де оны бірінші аудионы немесе видеоны тыңдайсыз, төмендегі тестін орындайсыз, дәл осылай listening дамытамыз. Байқайсыз ба, жас балалар, кішкентай балалар ағылшын тілін тез үйренеді. Ал мен 6 ай барсам да, 1 жыл барсам да олар сияқты сөйлей алмаймын, немесе олар сияқты контент тұтына алмаймын деген бір қиналып жүрген адамдарды көреміз. Және оны адамдар әділетсіздік деп санайды. Есіңізде болсын, бұл әділетсіздік емес. Бұл сіз үйреніп жатқан методиканың бөлек, бала үйреніп жатқан методика бөлектігін көрсетеді. Баланың үйреніп жатқан табиғи шынайы жол, ал сіздікі жасанды жол. Осы нәрсені түсіну керек. Баламен үйреніп жатқан үлкен адамның айырмашылығын айтайын ба? Үйренуші бала қателесуден қорықпайды. Ал сіз қателесуден қорқасыз. Үйренуші бала қателіктен қорықпағаннан кейін көп сөйлейді, ал сіз қателіктен қорыққаннан кейін аз сөйлейсіз. Көп сөйлеген адамның практикасы мықты болады, аз сөйлеген адамның миында ғана практика көп болады да, ал шын өмірде практикасы аз болады. Ағылшын тілінің басты ережесі сөйлеуден қорықпау, қателесуден қорықпау. Тағы бір проблеманы айтайын ба? Сіз жасап жүрген. Ағылшын тілін үйренуге байланысты көп видео көресіз, бірақ іске келгенде оны әрекет жасамайсыз. Ол бір бейне бір өте көп уағызшылардың уағызын тыңдап, бірақ оны амал етпейтін адамдар сияқты. Сіз бүкіл 100 гигабайттық видеоны көріп тастап, бірақ әрекет етпейтін болсаңыз, ол жерден еш нәрсе шықпайтынын ұмытпаңыз. Егер деңгейіңіз beginner болатын болса, ағылшын тілін үйрену керек десеңіз, сізге Zero to Hero деген керемет PDF дайындап қойдым. Оның ішінде 0-ден бастап қалай герой деңгейіне жетіп ағылшын тілін үйренуге болатынын менен сыйлық. Дәл осындай пайдалы ақпараттарды біз YouTube каналымызда көптеп саламыз. Сол үшін каналға тіркелуді ұмытпа, колокольчикті бас.